Кең пейілді отбасыға жылы болған аналарға 18 мың ғаламның бар жақсылығын тілейміз. Көктемнің жарқын мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен барша қыздар мен аналарды шын жүректен құттықтаймын. Аяулы аналар, сіздерге зор денсаулық, мәңгі жастық, әдемілік пен сұлулық тілеймін. Ізгіліктің, мейірімділіктің, әдеміліктің үлгісі болған сіздерді 8 наурыз мерекесімен құттықтаймын. Сұлулықта, жылулықта сіздерден табылады, ғұмырлы болыңыздар. Өмірлеріңіз қуатты, ғұмырларыңыз шуақты болсын. Сіз болмағанда осы дүниенің қадірін, махаббаттың ләззатын сезіне алмас едік. Ортамыздың жырысыздар, нұрысыздар. Өмірлеріңіз мәнді де сәнді болсын. Шаңырақтарыңызға шаттық пен бақыт тілейміз. Анашым шалқып күлсең, алдымда ұзақ жүрсең, жүрегім жыртылмайды, көңілім ортаймайды. Көктем гүліндей құлпырып жүре беріңіздер. Аяулы сүйікті қамқоршы анам, сізді 8 наурызыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздер шаңырақтың шырағысыздар, елдің көркісіздер. Құлап бара жатам құлдырап, көңілім жүдеп, көзім алды бұлдырап. Сол кезде бір естемін жақыннан, аққан бұлақ секілденген сылдырап. Сөндім-ау деп, өлдім-ау деп ышқынып, қалған кезде бойымдағы күш бұғып. Сөнбесің деп тауыстайды анашым, мен орнымнан жығыламын үш тұрып. Шеше, сен бақыттысың, жыламағын, төбенен жай сыртқына да құламадың. Тәңірде мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой қасыңдамын, өлмеймін мен өзіңдей асылданмын. Таусылып өзіңнің шашылмағын, байырғы деріңді қашырмаған. Маған арнап бар асылды жинадың, жүрегіңді, мейіріміңді сыйладың. Әлем сенің табаныңа бас иер, жанын ашым, құтты болсын мейрамың. Қыз мінезінде ұяңдық пен алшақтықтар, біз анамызды қорғап, аялауымыз керек. Ана өмірдің гүлі, ана барлық көркемдіктің үлгісі. Дүниедегі ең аяулы жан ана, ең қасиетті жан да ол ана. Ана бір қолымен әлемді тербетсе, бір қолымен бесікті тербетеді. Анам менің ең қымбат жан, аяулы, жүрегімді ала ғана аялы. Нағыз ана баласының қамы үшін бар өмір дүниеге арнайды. Әрқашанда анам бар деп мақтанамын, анам деп анам деп жасадым. Анам менің ақ жүрегім, күйелім, Ару ана өмірімнің асылдары, жайнасын көңілімнің жасыл бағы. Сендер үшін әнмендер шырқалуда, сендер үшін мереке шашулары. Әйел ана өмірдің өзінде, тіршіліктің кіретаңы, ыстық ықылас пен тазалықтың қайнары. Адамдар әрқашанда аналарын көрсетеді. Ана болмаса ақында, батырда бола алмайды. Дүниеде ана махаббатынан қасиетті нәрсе жоқ. Оның алдында адамды ынтықтырушы өзге дүниелер әлсіз келеді. Нұрын шашқан күнімсің ғой жананам, бар шуағын баласына арнағым. Бір өзінен қуат алып өмірде, сенен салған сара жолды арнағым.